Мағрипа Шөжеғұлқызы Жылқыбаева 1945 жылы Алматы облысы Жамбыл ауданында дүниеге келген. Физика-математика ғылымдарының кандидаты, жазушы, ғылыми зерттеу мақалалары мен әдеби көркем шығармалары газет-журналдарда жарияланған. Қазақстан жазушылар одағының найзагері сатирик қаламгерлер қауымдастығының мүшесі болған. Жалғасы бар «Отос» сатиралық әңгімелер жинағының авторы. Сайтанның сақалы. Жақып аса бір ықшамды жеңіл қимылмен торсықтан қымыз құйып алды да, таза, ақ жарқын ықыласпен елпектеп, сабырға тостақты қос қолдап ұсынды. Ұзындығыңды қой соңында жүріп шөлдеп қалған боларсың, дем алмай бірақ тарт. Ана табынды суатқа айдауға менің де біраз уақытым бар көрінеді. Сенің де қойларың кенеше жабысып, теріске беттен жыл жіремес. Бір қызық әңгіме айтып берейін, шаршағаның басылсын. Салқын қымыз бойын сергітті ме, әйтеуір алғашқыдай емес. Таяғын сүйретіп, салбырап жеткен сабырдың көзі тіріліп, көңілденіп қалды. Айтыңыз жәке. Ондай қызық әңгімеңіз болса, мына андай балғымыздың артынан жеген қуырдағымыз сол болсын. Сабырдың сөзіне мырс-мырс күліп, бір тостаған қымызды қағып салып, жақып әңгімесін бастады. Баяғыда колхоздың қойын бағып, майтөбен үстінде отырамыз. Бір күні біздің үйге саудагер Сары Молла келіп түсті. Білушімедің өзі молламын деп қойып, сауда жасап, анда-мында солай ел аралап жүретін еді ғой. Онда қазіргі дейме, дүкендер мал шабылдан ат шаптырым алыста. Оған кезгерген қошының аяғы да жете бермейді, және шоласы да тимейді. Соны пайдаланған Сары сияқты кірмелер қағаш шайдың кесесін бір-бір қозға айыр бастап, жайлаудан бір қора тұяқ айдап қайтатын. Біздер кезінде кімге жем болмадық десеңші. Сары келіп, аттан түскенде аспанда алақандай бұлт жоқ, шайдай ашықтын. Кешке қарай суық төбенің үстінен қою қара бұлт қайнап шықты да, алдымен дауылды желі. Одан соң нөсер басталды. Шелектеп төкті. Шөлді жердің масасындай қатпа сары тау салқынын көтер алмай, жақ жүні үрпиіп, бір уыс боп бүрісіп қалды төрді. Бетінде майы қалқыған жайлаудың сары қымызы алдына келгенде қыстаудан шыбынға таланып, қаталап қалған байғұс тізерлеп, ән аузында отырған сауысқан шығылпылдап, ошаққа тақала отырып, сүйсіне сімірді ғой. Марқаның қуырдағында шабыттан әшебеді. Етке келгенде тақуалық танытып, екпін жетін кіремегені. Сабыр, қап, жазғанай деп, сілекейін жұтып, тан санып, томардай жұдырғымен өз тізесін бір салып қалды. Көрші қолаң жиналып, әңгіме қызығымен көбірек отырып қалыппыз. Кештеу жаттық. Менің сол жақ қатарымда төрді Сары Молла, ал оң жағымда іргеде Жәмиле. Өзің білесің, жас кезімізде біздің әйел әрлілеу еді ғой. Ой, әрліңіз не? Жәмиле жеңшем, кезіңде талайды тамсандырған хас сұлудың өзі емес пе еді деп, қырма сақалын бір үйкіп, Сабыр орнынан қозғалып, көк майсаға шынтағын тірей жантайды. Жақып шегедей мығым отыр. Малдас құрған қалпынан айныр емес. Моллекеңнің басы жастыққа тие салақ, қос танауы көріп тартуға кірісті дерсің. Қорылдағанда тіптен сұмдық, тілмен айтып жеткіз алмайсың. Үркөк аттың қалай осқырынатынын білесің ғой. Оған майсыз арбаның шиқылын қосшы. Мінекей, солар бірімен бірі жалғасып барып, бір сәтті жан тәсілім бергендей,
үзіліп кетеді де хор-хорша қор ете қалады. Іле оның артынан өргі айдаған өгіздің пысылдағаны құлағыңа келеді. Қойшы айтыр, бірінен бірі өткен түрлі сарынды дыбысқа бір мезгілде қарық болдық та қалдық. Өзі оның бірінде сезбеді ау шіркін. Өз жазғанай, көтеріп әкетсе де білмес дейсің ғой. Иә, көзім жұмулы, көкірек ояу. Ұйқыға керекті сабырлы тыныштықтан айырылып, сарының сырнайын тыңдап, дөңбекшіп жатырмын. Қалжыраған кезде көзім ілініп кетсе керек. Ояна қалсам, тым-тырыс. Мола жақтан дыбыс жоқ. Сипасам, төсегі бос жатыр. Ішкен жегенін жоя алмай жүрген ғой, байқұс. Сыртқа шыққан болар деп ойладым да, екінші жағыма төңкеріліп түсіп, ұйқыны қайта жалғастырдым. Сәлден соң, белгісіз бір дыбыс оятып жібергендей болды. Басымды көтеріп қарасам, үйдің іші қап қараңғы, тылсым тыныштық. Молланың төсегін көрсем, сол бәз баяғы сұп-суық күйі. Ойпырмай, ол байқыс сонша қайда жүр екен? Аунап кеттім екен деп, қол жетер жердің бәрін іргеге дейін сипалап шықтым. Үйде жоқ екеніне көзім әбден жеткен соң, жаңбырлы түнде осынша уақыт далада жүргеніне молланы іштей мүсіркіп, тағы біраз жаттым. Сыртқа құлағымды түрсем, жаңбырдан дыбыс білінбейді. Тоқтаса керек. Енді қауіптенейін дедім. Жауыннан соң тұман басатын таудың әдеті емес пе? Соқыр тұманда өзге тұрмақ өзіміз үйді әрең табамыз. Молла байқыс үйді қайтып таба алмай, адасып кетпесе солақ деген суық ой орнымнан еріксіз тұрғызды. Адасып кетсе бейшараның саудасы бітті ғой тау ішінде. Әрине, не болса да шығып дауыстамаққа сыртқа беттедім. Үйдің іші көзге түртсең білінбестей. Мысық аяңмен жобалай басып, есікке қарай келем. Сипалап жүріп, босаға жаққа бетті түзетіп алған соң, дереу бұқа жүріске көшіп, оң иықты киіз есікке ыңғайлап, бар екпінмен алғым тұлдым. Сол сәтте ілгері басқан табаным балқ еткен жұмсақ нәрсеге тірелді де, бақ деген дыбыспен қоса балтырма бірдеме жабыса кеткен. Жаным мұрнымның ұшына жетіп, кері қарай ыршыдым. Жартылай сыпырылған шалбарыма шалынып, дәл Жәмиленің үстіне барып құламасым бар ма? Шырт ұйқыда жатқан ол шошып оянып, бажылдап, байбалам салып үйді басына көтерді. Өзге тұрмақ енді өзімнің есім алып қалды. Сабырдың көзі жайнап, тынысы дірілдеп шығып, Жақыпқа тақала түсті. Ойпырмай, я сонымен шам жақшы дегенге тілім зорға келді. Ұйқымды бұздың деп долданған қатын салғыласып жүріп шақпақ іздеп табалсаш. Солары да басыма сан түрлі ой келіп кетіп жатыр. Үйге итте кірмеушеді ғой. Аяғыма жасқан не нәрсе? Екінші қайтып, үні де шықпады. Жаңағы сонда не болды екен? Ненің дыбысын ұқсайды деп, қараңғыда өзіммен өзім күбірлеп отырғанымда, керосин шам жарқ етті. Қарасам, табалдырықтың түбінде көсе егі кейкейіп, үйрек тұмсығы маңдайшаға қарап, жағынап шағшанығандай, сопақ бетінің түгі үрпиіп, сары серейіп жатыр. Не бір дыбыс, не қозғалыс пен тіршіліктен белгі бермейді. Тым тырыс. Алда бейшарай деп, сабыр алақанымен санын сарт дегізді. Не болды екен? Кеудесінде жаны бар ма? Менде соны ойлап, дереу жүрегін тыңдасам, атша тулап тұр. Молла жанары, белгісіз бақа көзін бағжаң еткізіп, бір ашты да, қайта жұмып алды. Тілі бар ма өзінде? Молыке, а молыке, бұл жерде неге жатырсың? Ұйқысырап келдің бе? Төсек қайда? Деп жолқыласам да үн жоқ. Талпыныссыз
сол серейген қалпы. Көтеруін десем, зіл батпан. Ой, Құдай, сақтай көр. Жәмиләні көмекке шақырып, екеулеп төсегіне зорға жеткіздік. Шалбарында дымдап қойыпты бешара. Басыма арам ой келді. Жәмиләнің аяғы тура бір пұт, зілді еді. Өзінің мөлшері 39.5 тын. Менің байпағым оның башпайына да жоламайды ғой. Мына менің аяғымнан сәл кішекен ғой, деді сабыр жылтыраған жаңа бәтіңкесін көтеріңкіреп қойып, оң аяғының басын сұқ саусақпен ұсқап. Сөйтіп мол екен қымыздың қызуымен бас айналып, шығар есік таба алмай, тәлтіректеп жүріп, Жәмиләға жақындап кеткенде, тарпаң биедей біздің дәу жалпақ табанмен жақсылап тұрып бір теуіп, табалдырыққа бірақ жеткізген ғой жазғанды, деп іштей түйіп, бәйбішемнің бетін үңілдім. Міне қызық! Жоқ, Жәмиләм сыр білдірер емес. Қорыққаннан шығар. Олай болса, менде байқамаған сып көруі. Бәлем қайтер екенсіңдер деген шешімге келдім. Сол жатқаннан мұлыкең 7 күн бойы тұрмады. Тілде қатпады. Ыңғайсыздықты жуып шайғысы келетіндей. Әйтеуір біздің қатын бәйек болып жүгіруде. Жымыңдап ауыр денесіне қарамай, қозғалақтап кеткен сабыр. Үлкен әңгіме алда деңіз, деп ернін жымқырды. 8-ші күні сардан дыбыс шықты. Құдай жолына берілген бір пендеге мені ұшықтатыңдар, дейді. Әрі өзі әйел адам болсын. Ішім қылп етті. Қатыннан шошыған соң қатынға ұшықтатпақ қой. Қу. Ойпырмай, бәлекетай, ә? Әр төбеде бір-бір үйден отырған малшылардан ондай тақуатты адамды табу шөп арасына түскен үйінен істегенмен тең екенін қыстақтан келген саудагер қайдан білсін. Ойлап-ойлап, өзінікін өзі қайтарсын, деп Жәмилән ұсындым. Ол күн бой мені күттеп, әбден әуреге түскенім. Икемге келген кезде ұшықтау тәсілін молланың өзінен сұрап алдық. Мені қызық! Күн батуға таялады. Барынша естірте, Жәмилә, барып дәрет алып кел, дедім де, молланы іш киімшең үй артына жетектеп апарып, бетін күн батысқа қаратып, сүйеп тұрдым. Буындар ұстамай, қалтырап тұр байқұстың. Білегін сыбанып келген Жәмилә, бір кесе суды бір ұрттап алып, бір күп кеп жіберіп еді. Екпінінен молла тұрмақ мен өзім ұшып кете жаздадым. Ертеңіне сары қалтитып басын көтерді. Өңі жуған шүбер өктей, бойдан жаны кетіп, құр сүлдесі қалғандай, жанары солған. Шай ішіп отырғанда таңдайын тартып, мен бұл ерден тизерек кетпесем болмайды екен. Болмайды екен, деп басын шайқай. Неге кетесіз? Шай сатасыз ба, дедім мен. Йоқ, бұл ерде сайтан көп. Ой, типтен көп. Түн болса, өлеріңді торып алады екен. Құдай мәні бәр сақлады. Айтқан ерде биле жоқ. Бисмилла, бисмилла, деп ол жан жағына үрілуіне қарап, үсті басын қағып-қағып қойды. Қайдағы сайтанды айтып отырсыз, молдеке? Біздің көзімізге еш нәрсе түспеді ғой, деді әйелім күліп. Ой, айта көрмі? Типте көп, сан жоқ өзінді. Несін айтасың? Ол тақуатты адамдардың ғана көзіне көрінеді ғой. Түн баласына үлеріңді торып шықпайды екен. Мина есіктеріңнің аузына дейін келгенін көрдім. Сол түні сыртқа бара жатып, есіктен бірінші қолымды шығарғам. Денемді түгел шығармағаным қандай яқшы болған. Әйтпесе, бір ерім қисайып, кем болып қалар еді ғой. Иншалла, сақтай көр, әмесе. Сөйтіп қолымды
Су-су сақал осыма елене кеткен. Салқын леп бойымды шарпып өтті. Сайтанның сақал екенін берден таныдым. Одан соң көзім қарауытып, біреу мені жеп жеңіл көтеріп ала жөнелді де, арғысын сезбей қалдым. Жәміле екеуміз ішегіміз қатқанша күлдік. Молла азадан болғып, қызарақтап, жақтырмай қарады. Күлмей қайтерсің. Ешкі біткеннің жаңбырлы күні қорғалап, белдеп жағалайтын әдет емес пе? Әсіресе біздің қарады екен. Күйіз үйдің түрмелі есігінің ашылар жеріне дейін келіп, басын тығып тұратын. Молла екеңінің ауызына ілінген сол сайтанның сақалы болып шықты ғой. Мінекей, содан бастап сары молла жайлауға келіп, сауда жасағанды бір жолата тоқтатты. Қара текеге рахмет, шайғайыр басталатын талай қозыны өз қорасында қалдырған. Бастанғының аяғы. Ауыз есінеп, ерін керілгенде, мұртты жыбырлап, тірліктен хабар берген. Жайшылықта ұстарадан өзгені мойындамаз, қайқиған мұрт, бұл жолы иеліп келіп, ауызға өзің өлді. О не? Бас ұйықтаған кезде, бастанғы жасайық деді. Көмекөйі бүлкілдеген ауыз, өзінен бір саты биіктегі мұрттың бұрылғанын кәдімгідей медет сана. Мейлі ғой, деп мұртта шиырлата қалды. Ұртың томпиғанда ерінге жұққан май пұйыңнан селбесіп тұрсаң жетеді. Құп болады, деп ауыз ернін сылп еткізді. Одан соң сілекейін жинап, көзімсіне көсілті жөнелді дерсің. Қайдағы бірақ қыраусамайды, сүйінер жоғы ектегі лауазымсыз сақалды сыйлатып, басмазаны кетіріп жүр. Ең аяғы танау да бізге төбеден тақырайып қарайды. Қыбыр еткенді қалт жібермей, жегеніңді жіпке тізген екі көз анау. Осы басы ұйықтай қалса, қоймаға қолды қотара салып, күріп алып, керегінше шарықтап, қызыққа бір молынан тоялықшы. Бұл пікірді жұтқыншақ жылмыңдап, ішек қарын шырылдап, өңішті қалмай, қызара қоштаған. Делдалы тіл болды да, құлқынның нұсқауымен бәрі бірігіп, орайын тауып, іске кірісті де кетті. Аяқтың әкелгенін, қолдың әпергенін ауыз ап деп асайды. Тістің дайындағанын таңдайдың арқасында жұтқыншақ та жып дегізіп, жетер жеріне қарай ысырып жіберді де, келесісін көтіп, тымпиып тұра қалды. Осындай алыс беріс, қыбыр-жыбыр, ам-жым көбейе берді де, айналып келгендегі бәрінің қызметі жалғыз қарынның тауқыметі болып шықты. Көлденің кездескен көк атты самайды да сыйламай, сақалға да қарамай, бұдан былай тек қарынмен санасатынды шығарды. Танауы далдиып, аяғы талтиып, қарны қампиған келе жатса, сақалды бұрылып жол береді. Қарынның еніне қарап, бедел өскен соң бақталастар қарынды жарса баптауға көшкенді. Өйткені кім қарындырақ болса, сол жуан төргі барып отыратын болды. Қарынның атағы томпиып, төменнен басталды да жоғарылаған сайын жалпия жайылып, шеміршекке жеткенде құлаш жетпес күбідей дөңгеленіп шыға келді. Сонда да болса, қозы қарын мес қарынның атына құмартып, мес қарын кебеже қарынға, ал кебеже қарын түйе қарынға жетуге жан таласып жатқандары. Сөйтіп, қайсы біреулер дорбалап, қайсы біреулер арбалап тасып, арпадай асап жүріп, өмірі шыр бітпеген таз қарынды да ақ майға бөліп тастағанды. Берген болмаса да, алаған алаханы бар. Адуында ауыздың арқасында шеңбері кеңіп, асқақтаған қарын ақырында кеудеге сыймай,
шеміршекті шенеп, шатақ шығарды. Қырсық қырын алса қоя ма? Есепсіз жегеннен алдымен өңішті құдай атып, ықылықтап, қарап жүрмей көкірегі асып, ол аз болғандай, аш қарақ аш шектің ортан беліне жеткендей май байланып, кесірі бүкіл ішкі сыртқы балансқа тигенді. Ауыз әлде қашанға детіне сап, ап деп асап жеп жібергенмен, құрғырлар кеңірдекке келгенде кері қашып, қарынға жетпей мысты құртты ғой. Кірістен қағылған қарынның беделі мұздай еріп, лезде жоқ болды да, бастаңғының ақырында ауру меңзеп, бүйірі қабысып, түгі түсіп, барар жеріне бірақ шықты. Орынсыз жеген кімді оңдырар?